Ассаламу алейкум, ардақтаған эфирде бірінші қарағанда телеарнасына ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облысымызға қарасты аудандар көктемгі су тасқынына қаншалықты дайын? Апатты болдырмау үшін қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Дәл осы сұрақтар төтенше жағдайлар бойынша облыстық комиссияның кезекті отырысында талқыланды. Күні кеше ғана елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған әлеуметтік 5 бастаманы Қарағанды өңірінің шенеуніктері атқаруға кірісті. Жергілікті атқамінерлер әсіресе елорданы газдандыру жобасына ерекше көңіл бөліп отыр. Қарағандыда Бизнес Леди Қазақстан байқауы басталды. Осыған орай арнайы баспасөз конференциясы ұйымдастырылды. Облысымызға қарасты аудандар көктемгі су тасқынына қаншалықты дайын? Апатты болдырмау үшін қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Дәл осы сұрақтар төтенше жағдайлар бойынша облыстық комиссияның кезекті отырысына талқыланды. Жиын барысында облыс әкімі Ерлан Қошанов жауапты басқарма басшыларының жұмысына сын айтып біраз ескертулер жасады. Өткен жылы көктемгі су тасқыны наурыз айының соңында басталған болатын. Алғаш болып шет Қарқаралы елді мекендерінде орын алған тасқын кейінірек Абай, Бұқаржырау, Нұра аудандарының халқында әбігерге салды. Нәтижесінде көп үйлер су астына кетіп, адам өлімі де орын алған еді. Ал биылғы жылы осы жағдайды болдырмауға қандай жұмыстар атқарылып жатқандығы жайлы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшысы өз баяндамасында айтып өтті. Наблюдается фильтрация на низовых откосах. Облысын су тасқына деген дайындық картасы дайындалды. Жалпы алғанда аймақта азаматтық қорғаныстың кіші жүйесі мен күштер саны 7403 адам мен 2665 бірлік техникадан құралған. Ал көктем 2018 республикалық командалық штабтық жаттығуда мамандардың дайындығы тексерілді. Апаттық сигнал алған кезде барлық іс-шаралар ұйымдастырылған, нұсқауларға сәйкес жүргізілді. Сіздің бұйрығыңыз бойынша су тасқына деген дайындық жұмыстары жалғасуда және қатаң бақылауда. Сондай-ақ аймақ басшысы өткен жылы Қазгидромет орталығы біраз қателіктерге бой алдырған жайлы да айтып өтті. Ерлан Жақанұлы дұрыс болжам жасай алмаған орталықтың жұмысына сын айтты. Бұдан бөлек аймақ басшысы Ерлан Қошанов табиғи ресурстар және табиғатты пайдалану басқармасының бастығының жұмысына көңілі толмайтындығында жеткізіп ескерту жасады. Мен бәрін білемін. Маған не дұрыс, не дұрыс емес екенін айтудың қажеті жоқ. Серік Жаманкулович, дұрыстап тексеріңіз, немесе маған басқа кандидат ұсыныңыз, ауыстырамын. Руслан Маликович, мен ескерттім, жұмыс істеңіз. Кім не істеп жүргенін бәрін білемін мен. Осы кездесуде Чкалов су бөгетінің иесі Валерий Громов та сөз сөйледі. Ол бөгетті мемлекеттік меншікке беру мақсатымен бірнеше рет әкімдікке өтініш білдірген. Себебі бөгетті сақтауға оның қаражаты жеткіліксіз екен. Дегенмен оның өтінішін әлі де қабылдамаған. Мен бірнеше рет әкімдікке өтініш білдірдім, бірақ әрдайым бір құжат дұрыс болмай қалады. Қазіргі таңда дамбыны сақтап қалуға менің күшім жетпейді. Мен су бөгетін мемлекет иелігіне тапсырғым келеді. Мен ойымша мұндай бөгеттер жеке меншікте болмауы керек. Валерий, если вы документы полном объеме не внесете. Валерий Леонидович, бұл тапсырманы біз қарастырамыз. Сіз де түсініңіз, барлық құжаттар дұрыс болмаса, оны мемлекет қабылдамайды. Бірақ мен сіздің өтінішіңізді қарастыруға тапсырма беремін. Кездесуден соң аймақ басшысы Қазгидрометтің оң болжамдарына сүйеніп, көктемгі су тасқыны үшін дайындықтарды әлсіретуге болмайтындығын айтты. Ерлан Қошанов барлық департаменттерге су тасқының қаупін барынша азайту бойынша жұмыстарды уақытылы орындауды және көктем маусымында адам түгілі мал шығынын болдырмауды тапсырды. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Күні кеше ғана елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған әлеуметтік 5 бастаманы Қарағанды өңірінің шенеуніктері атқаруға кірісті. Жергілікті атқамінерлер әсіресе елорданы газдандыру жобасына ерекше көңіл бөліп отыр. Сондықтан қыруар қаржы мен кемінде 2 жыл жұмысты қажет ететін жобаны іске асыру үшін жауапты мамандар ертеңнен қалмай үкіметке аттанбақ.
Елбасының әлеуметтік бес бастамасын орындауға қарағандылық атқамнерлер 100%-ға дайын біз дейді. Міндеттерді қол астындағыларына жеке бөліп берген облыс әкімі Ерлан Қошанов тіпті президент үндеуін іске асыру үшін жауапты мамандардың ертеңнен қалмай елордаға баруын талап етті. Атқамнерлерге жүктелген міндет сыр елінен Астана қаласына газ құбырын тартуды мойнына алған Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының басшылығымен кездесіп, газ құбырын өткізуге арнайы жердің бөлінді. Газ құбырын тартуға жер учаскесін бөлуіміз керек. Жобалық сметалық құжаттама дайындауға жет. Ертен Астана қаласына шығып, Қазтрансгаз компаниясының орталық мемлекеттік орган өкілдерімен кездесіңіз. Небәрі 2 жыл ішінде Астананы газдандыруды тапсырған Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасына Қарағанды өңірінің депутаттарда ерекше көңіл бөліп отыр. Өйткені жоспар іске асса, 2,5 миллион халық көгілдір отынға қол жеткізіп, елорданың өзі зиянды қалдықтардан да арылатын болады. Сондықтан қыруар қаржымен 2 жылдық жұмысты қажет ететін жобаның орындалуына қосымша ақша да бөлуге әзірміз дейді. Елбасымыз тапсырма берді. Бұл яғни біздің мемлекеттік қаржы бар деген сөз. Оған қосымша инвестиция тартылып, ал бірақ түбі бұл бірнеше мәрте Қазақстанға пайда келетін үлкен әлеуметтік жоба. Бұдан өзге өңір басшысы Ерлан Қошанов жаңа инвестициялық жобаларды тартуды тапсырды. Әсіресе әкім ауыл шаруашылық кәсіпкерлікті қолдауға көңіл бөлуге міндеттеді. Өйткені шенеуніктер осының арқасында елбасының үйсіздерді баспанамен, студенттерді жатақхана сондай-ақ қосымша грантпен қамтамасыз ету тапсырмасы жеңіл жүзеге асатынына сенімді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кеше парламент палаталарын бірлескен отырысындағы елбасының жариялаған үндеуін қарағандылықтарда қолдайды. Президенттің 5 әлеуметтік бастамасы алдағы уақытта аймағымызда да жүзеге асырылмақ. Облыстық Нұр Отан партиясы филиалының басшылары да бұл бастаманы Қарағандыда жүзеге асыруға атсалысатынын айтуда. Елбасы 5 әлеуметтік бастаманың бірінші бөлімінде 20%-дық ипотекамен баспана алуға болатынын атап өтті. Ұлттық банк бұл жобаға 1 триллион теңге қаржы бөледі. Бағдарламаны жүзеге асыруда тұрғын үй құрылысы қарқынды жүргізілмек, ал несиенің төлеу мерзімі 10-15 жылдан 25 жылға дейін созылады. Сондай-ақ елбасы 3-ші бастамасында жоғары білім алудың қолжетімділігі мен сапасын арттыру және студенттерді жатақханамен қамту мәселесін көтерген. Бұл жобалар аймағымызда жүзеге асса, үйсіз-күйсіз жүрген білімді жастарды қызметке тартуға, ғылым білімді дамытуға үлкен мүмкіндік дейді Жас Отан жастар қанатының төрағасы Нұржан Жетпісбаев. Біздің аймағы үшін 360 мың жаңағы жас азаматтар тұрады, оның ішінде мысалға 40 мыңға жуық жаңағы жас жанұялар бар. Жас жанұяларға екіншіден мен есептеймін, жаңағы жас дарынды талантты тума жастардың біздің өңірімізде көбінесе көп уақытқа шоғырлануына, осы жерде қызмет етуіне, осы жерде тұрақтауына септігін тигізетін бір сұрақтардың бірі деп есептеймін. Президенттің келесі бастамасында жалақысы аз жұмысшылардың еңбек ақысын салық жүктемесін азайту қажеттігі ескертілген. Онда есептік көрсеткіштің 25 еселенген көлемінен аз жалақы алатындардың салық жүктемесі 1%-ға дейін азаяды. Төртінші жоба аясында шағын несие алуға 2018 жылы 62 миллиард теңге қаржы бөлінбек. Мұнда ауылдық жердегі кәсіпкерлікті дамытуға басымдық беріледі. Ал соңғы 5-ші бастамада елді газбен қамтамасыз ету бағдарламасы бар. Шара аясында қарағандылықтар да табиғи газбен қамтылып, экология мәселесі де шешіледі. 2 миллионнан астам халық газбен қолдануға рұқсат беріледі, мүмкіндік беріледі. И жаңағы газбен қамтитын болғаннан кейін, мысалы жаңа газ Қызылордадан, ЖИС-Газган, Теміртау, Қарағанды, Астанаға жеткізіледі. Елбасының игі бастамасы халықтың әлеуметтік жағдайын көтеріп, ізгі істерді атқаруға септігін тигізбек. Бұл жобаларға арнайы қаржы бөлінетіндіктен өңірімізде де қажетті шаралар атқарылмақ. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Президенттің 5 әлеуметтік бастамасын түсіндіруге қарағандылық жастар да атсалысуда. Нұр Отан партиясы облыстық филиалы жанындағы Жас Отан жастар қанатының өкілдері елбасының үндеуі жайында көпшілікке буклеттер таратты. Президенттің 5 әлеуметтік жобасында жастардың білім сапасын арттыру, жатақхана, үймен қамту мәселелері көтерілген. Сондай-ақ жас мамандардың жалақысы төмен болғандықтан салық мөлшері төмендетілмек. Бұл игі істер жастардың патриоттығын оята түседі. Шара аясында Жас Отан жастар қанатының өкілдері көпшілікке буклеттер таратып, халыққа бастама жайында түсіндірді.
Бүгін ғана мінекей Қарағанды облыстық филиалын бастамасымен, Нұр Отан партиясын бастамасымен Жас Отан жастар қанаты 100 буклет шығарған болатынбыз. Сол 100 буклетті қазіргі таңда Қарағанды қаласының тұрғындарына елбасының бағдарламасы бойынша толық жеткізу біздің басты мақсатымыз. Жастар елдің ертеңі, болашағы. Бұл бастама кеше ғана жарияланды. Енді елбасының үндеуін республикалық мекемелермен қатар қарағандылық органдарда жүзеге асыру жолдарын қарастырмақ. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертен біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Ал рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қарағанды облысында 431 жоба ұсынылған. Бұл жобалардың барлығы да президент әкімшілігінде тіркелді. Бұл жөнінде сарапшылар кеңесінің отырысында аймақтық жоба кеңсесінің жетекшісі Гүлнара Құрбанбаева мәлімдеді. Қарағанды облысы рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша еліміздің басқа аймақтарымен салыстырғанда ең көп көлемде ауқымды жобалар ұсынған. Олардың ішінен 431 жоба іріктелініп алынды. Енді бұл шаралар 2022 жылға дейін жүзеге асырылады деп жоспарланып отыр. Рухани жаңғыру бұл елбасының бастамасы бойынша іске асырылып жатқан ұлттық деңгейдегі кең көлемді бағдарлама. Ол көп бағытты қамтитын болғандығымен ерекшеленеді. Сарапшылар кеңесінің отырысында да осы мәселе айтылды. Бұл 431 жобаның әрқайсының орындалу мерзімі әрқалай. Кейбір жобаның жүзеге асырылуы бірнеше жылға дейін жалғасады. Жалпы бюджеті 12 миллиард теңгені құрайды. Оның ішінде 5 миллиардқа жуығы бұл демеушілердің қаражаты, яғни 40%. Жобаларды орындауға барлық 18 өңір, облыстық басқармалар, мекемелер, мемлекеттік емес ұйымдар мен этномәдени бірлестіктер, еріктілер жұмылдырылады. 2017 жылы 169 жоба мен акция өткізілген. Олардың ішінде ең ауқымдылары қаз дауысты Қазбек Би Келдібекұлының 350 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған халықаралық автокеруен, шеберлер қаласы атты қолөнер шеберлерінің арт фестивалі. Сондай-ақ Қарқаралыда жас туристердің бекет ашылды. Ал ағымдағы жылы 238 жоба мен шараны өткізу жоспарланып отыр. Олар 4 негізгі бағыт бойынша атқарылмақ. Көптеген жобалар қазір 2017 жылы кірген, бізде 43 жоба осы бірде нақтыланып. Енді қазіргі жаңа жылдан кейінгі ұсынып отырғанымыз 17 жоба, оның ішінде 17 жобамыз бізде 6 миллиард 300 миллион теңгенің шамасында болады. Оның 80% жаңағы бізде осы бизнесмендер, жаңағы меценаттар сол кісілердің арқасында жаңағы спонсорский средства дейміз ғой енді. Жобалар жоспарын жасау мақсатында Қарағанды облысында өткен жылы азаматтық бастамалар күндері өткізілген болатын. Аталмыш шараның мақсаты тұрғындарды қандай мәселелер толғандыратынын анықтау болған еді. 40-тан астам ұсынылған бастама жобалық кеңсенің толықтыруы мен жетілдіруінен өтті. Ал арнайы жасақталған сарапшылар кеңесінің құрамына ғалымдар мен қоғам қайраткерлері кірді. Дәл осы сарапшылар жобалардың қажеттілігі мен өміршеңдігін анықтап шешім қабылдайтын болады. Мирамгүл Салқынбаева, Алмас Мусабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Бизнес Лейди Қазақстан байқауы басталды. Осыған орай арнайы баспасөз конференциясы ұйымдастырылды. Онда жаңа жобаға қатысушылар жайында және жүлде қоры сонымен қатар жеңімпаздардың алдында ашылатын жаңа мүмкіндіктер туралы сөз қозғалды. Байқауға қатысушылардың жас ерекшеліктері бойынша шектеу жоқ. Тек қаржылық сауаттылық пен жұртшылықты қызықтыра білу керек. Бұл жаңа байқаудың талаптары. Бұл шара әйелдер кәсіпкерлігін дамытуға бағытталған. Қазақстанда шағын және орта бизнестің 50%-нан астамын нәзік жандылар басқарады. Бұл байқау қоғамға жан-жақты табысты әйел болуы мүмкін екен. Сондай-ақ барлық нәзік жанды кәсіпкерлерді қолдау үшін ұйымдастырылған. Біз қатысушыларға ешқандай шектеу қоймаймыз. Өйткені олардың жан-жақты сан қырларының
ашылуын, өздерін көрсетуін, өнерге бейімділігін біз өте қолдаймыз. Сол себептен біздің өнер майталмандарымыз біздің қатысушыларға қолдау көрсетеді. Ұйымдастырушылар осындай конкурсқа қатысқан кәсіпкер әйелдер жаңа мүмкіндіктерге ие болады деп сендіреді. Байқауға қатысушылардың арасынан 15 үміткер келесі кезеңге іріктелініп алынады. Ол бөлімде олар өнерлерін ортаға салып, 4 бөлімнен тұратын сында қабілеттерін шыңдайды. Татьяна Драк алғаш рет өткелі отырған байқауға қатысушылардың бірі. Оның сөзінше мұндай шаралар өте қызықты және берері көп. Бизнес әлемінде жүрген нәзік жанды сонымен қатар құнды тәжірибе жинаудан ешқашан шаршамаймын дейді. Когда я читала объявление о конкурсе. Байқаудың хабарландыруын оқығанда қызығушылым бірден оянды десем де болады. Әрине, мұндай шаралардың берері көп. Бұл жерде қабілетіңді шыңдап қана қоймай, тәжірибе де жинайсың. Әсіресе, біз сияқты кәсіпкер әйелдерге қажет деп ойлаймын. Бұл байқаудың ақтық сыны сәуірдің 11 күні өткізіледі. Ол жерде үздік шыққан 15 қатысушы алтын тәжді және ең әдемі іскер әйел деген атақты сарапқа салады. Байқауға қатысу үшін әрқайсысы 300 мың теңге төлеген. Республикалық байқаудың жеңімпазын тәж және көптеген демеушілердің сыйлықтары күтуде. Олардың біреуі Лондонға саяхат сапары. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Республикамыздың барлық аймақтарымен бірге Қарағанды облысында да әскерге шақыру науқаны басталды. Көктемгі кезеңде еліміз бойынша 17 мыңнан астам азаматты сарбаздар сапына қабылдап, қарулы күштеріміздің қатарын жаңа құраммен толықтыру жоспарланып отыр. Аймағымызда қорғаныс жөніндегі департамент пен бөлімдерде болашақ сарбаздарды медициналық тексерістен өткізіп, отан алдындағы борышын өтеушілердің алғашқы легін жасақтауға кіріскен. Осы көктемде еліміз бойынша 17 мыңнан астам жасты әскери қызметке шақыру көзделіп отыр. Бір ерекшелігі биылғы науқанда жаңа мыңжылдықта, яғни 2000 жыл дүниеге келген бозбалалар қорғаныс жөніндегі бөлімдердің шақыртуларын алған. Облыстық департаменттің қызметкерлері әскерге шақыру науқанына дайындық және азаматтарды қабылдау үзіліссіз жүргізілетін жұмыс екендігін айтады. Жасөспірімдер әскерге шақыру куәлігін алғаннан бастап әскерге аттанғанға дейін жауапты мекеме мамандары болашақ сарбаздарды үнемі бақылауда ұстап, жүріс-тұрыс, мінез-құлықтарын зерттеп отырады. Основной целью проведения изучения является... Әскерге шақырылушыларды зерттеудің басты мақсаты олардың моральды, психикалық жағдайларын анықтау, денсаулығының деңгейі мен бұрын ауырған дерттерін танып білу. Зерттеу шақырылушының өзімен, оның ата-анасымен және жұмыс немесе оқу орындарындағы әріптестерімен әңгімелесу арқылы жүзеге асады. Медициналық тексерістен сәтті өткендері білім мен біліктілігіне қарай әскери бөлімдердің түрлері мен бағыттары бойынша бөлінеді. Бүгінгі күнге медициналық комиссия жұмысы қарқынды жүріп жатыр. Өткен жылдың қорытындысы бойынша Қарағанды облысында 25 мыңнан астам әскерге шақырылушы дәрігерлік бақылаудан өткен. Олардың тек 70% ғана әскери қызметке жарамды деп танылған. Департамент әкімшілігі әскерге шақырылушылардың жарамды-жарамсыз көрсеткіші соңғы жылдары бір деңгейде екенін айтады. Последние годы увеличивается больных. Соңғы жылдары әскерге шақырушылар арасында көру қабілетін нашарлаған жастар көп. Бұл жаңа заманның технологияларына тәуелділіктен туындап отыр деп ойлаймыз. Сонымен қатар бозбалаларда мұрын, құлақ, тамақ ауруларда жиі кездеседі. Жастардың әскерге баруға құлшыныстары өте жоғары. Дегенмен болашақ сарбаздарға қойылатын белгіленген талаптар бар. Біз сол талаптарға сай келгендерін ғана іріктеп аламыз. Әскерге қабылдаушылар тарапынан колледждер мен жоғарғы оқу орындарының түлектеріне сұраныс өте жоғары. Жыл сайын әскери қызметтің мәртебесі де қорғаныс күштерінің әл-ауқаты артып келеді. Сол себепті сарбаз атанып, отан алдындағы борышын өтеуге құлшынған жастардың қатары да көп. Әскерге баруға тілек білдіргендер үшін бұл үлкен өмірде өз орындарын табуға мүмкіндік беретін үлкен мектеп. Служить хочу лично. Әскерге барғым келеді. Сол себепті де оқуымды бітіргеннен кейін өз еркіммен келдім. Шекарашы болғым келеді. Отан алдындағы борышымды атқарып, еліме қызмет етсем деймін. Хочу служить в воздушно-десантных войсках. Әуе десант әскери бөлімінде қызмет еткім келеді. Себебі менің ағам десант. Сол секілді болсам деймін. Елімнің лайықты азаматы болу үшін әскери қызметтің барлық қиындықтарына дайынмын деп санаймын. Әскери бөлімдерді жасақтау әскерге шақырылушылардың тұрғылықты аймақтарына байланысты болады. Яғни қарағандылық азаматтар еліміздің өзге өңірлерінде қызмет етеді. Сондай-ақ әскерилер әскерге шақыру науқаны соңғы жылдары ашық процеске айналғанын айтады. Бұған қоғам өкілдерінің белсенді жұмысының арқасында қол жеткізілген еді. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ардақтағайын, бүгінгі арнамызы келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаналықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздан 42649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаналықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтында тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.